Түркістан облысында демалыс күндері күн жаңбырлы болып таудағы қар ергендіктен өзен суы арнасынан күрт көтеріліп кетті. Жолдың жиегін шайып, мост құлауда. Салдарынан Кентау Қарнақ бағытындағы облыстық жолда Байылдыр өзенінің үстінен өткен көпірді су шайып кетті. Сондай-ақ Созақ ауданындағы Қаратау ауылы мен Саржаз елді мекенінің байланыстыратын көпір де бұзылды. Ал Сауран ауданының Бабайқорған ауылында өзен суы арнасынан асып, ауыл ішіндегі көпірді шайып кетті. Өзен суы сыртқа да жайылды. Теке ауылындағы көшелерді су басты. Алайда дер кезінде арнайы техника мен судың ағысы бұрылып, қауіп сейілді. Қазір Созақ пен Сауран аудандарындағы екі көпір қайта қалпына келтірілді. Ал Қарнақ бағытындағы көпірді жөндеу мәселесі қаралып жатыр. Мамандар ауылға қатынайтын айналма жол салуда. Қазір судың деңгейі түскен екен, бүгінгі таңда 10 техника, 20 шақты адам ол жерде айналма жолмен айналысып отыр. Айналма жол салып жатыр. Ертең уже біз айналма жолды көлік қатынасына береміз.